Ұлттық аспабымызды ұлықтау мақсатында орнатылған ескерткіштің авторы Шымкент қаласының суретшілер одағының мүшелері. Туындының биіктігі 7,5 метр, ал ені 1,5 метр. Наурыз айының басында қолға алынған бұл жұмысқа 3 жоба таңдалып алынған. Нәтижесінде домбыраның осы эскизіне тоқталған қылғалам шеберлері ескерткішті қара темірден құюды ұйғарыпты. Бұл ескерткіштің тағы бір ерекшелігі жанына жақындаған кезде қазақ күйі ойнайды. Мұндағы қасиетті қара домбыраның шанағынан 30-ға жуық күй тыңдап, құлақ қыршыңызды қандырып қайтсаңыз болады. Домбыра негізінде жасалған кезде монументалдық декоративный скульптура болып, оның домбыраны жоғары дәрежеде көрсете білу біріншіден. Екіншіден, оны біз мәртебесі жаңағы жұлдызды біздің қазақтың маңдайында біткен домбыра деп ойлаймын. Әрине, бізде мынау қалада көптеген бронзадан да, мыстан да жасайды. Біз енді мынау темірден жасалған бұл дүние. Былай қарасаң, темір деген өзінде бір қасиеті бар, оның да өзінің бір декоративтік мәні бар деп ойлаймын. Себебі өте әдемі сұлу болып шыққанына біз әрине қуандық. Қасиетті қара домбыра қазақтың рухы мен болмыс екенін атап өткен қала басшысы Ғабидолла Әбдірахымов мектеп бағдарламасына домбыра сабағын енгізуді қос қолдап тұрып қолдайтынын айтады. Әкім Мырзаның өзі жас күнінде домбыра шерткенімен қазір қос ішектіні қолға алуға уақытсы жоғын жасырмады. Туған балаларын өнерге емес спортқа баулитынын да сұрап білдік. Осы домбыра кружогына мен барғанмын. Бір-екі күйлерді сол кезде бастағанбыз үйреніп. Бірақ мен кейін жаңа кружокқа бармай қойдым. Басқа пәндермен уақыт көп кетті. Енді мүмкін қайтадан сол домбыраны қолға алуға уақыт келген шығар деп ойлаймын. Егер де біздегі жаңағы сол саладағы министрлігіміз бар ғой, сонда шешім қабылдайтын болса, мен оны тек қана қолдаймын. Тамыры тарихқа терең жайылған домбыра аспабы сонау қазақ хандығынан 3000 жылдай уақыт бұрын дүниеге келген деген аңыз бар. Ерте заманда қосшектінің құдіреттілігімен Шыңғысханға баласы жошының өлімін кетбұға жырау ақсақ құлан күйін шертумен естірткен. Шертпе өнерінің ежелгі сарыны ұлтымыздың санасынан өшпеу үшін тер төгіп, арда күйдің мың толғауын біздің қолымызға аманаттаған Әбікен, Сүгір, Аққыз, Мағауия, Сүйімбай, Жамбыл, Құрманғазы мен Динасынды саңлақтарды аталашпен бірге мәңгі жасамақ. Ал Франция елінің төрінде қасиетті домбырамен Әміре Қашаубаев ән салып, бүкіл әлемді аузына қаратқаны бүгінгі ұрпаққа аңыз болып айтылып жүр. Ата бабамыздан келе жатқан дәстүріміз ұрпақтан ұрпаққа жалғасады, немерелерімізге айтып түсіндіріп осылай-осылай деп айтып отырамыз. Үйіңізде домбыра бар? Әрине бар, әрине бар. Ән саламын. Шертпе ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келеді. Алдыңғы буын ағалардың ізін Мұхамеджан Дәулетбек сынды күйшілердің артынан бүгінде Базаралы, Саян, Сәрсенғали, Шыңғыс, Асылбектей қазақтың нар тұлғалы жігіттері жалғастыруда. Ал қара домбыраның үнін қазіргі заман талабындағы музыкамен үйлестірген Ұлытау тобы дүние жүзіне қазақ домбырасының үнін паш етіп жүр. Гүлнар Асқарқызы, Руслан Насиров, Нұрлан Бексаидов, Нарньюс.